Барлықтарыңызға сәлем, менің арнама қош келіпсіздер. Бүгін 8 балықты 12 минутта тазалауды көрсетемін. Ең алдымен осындай ыдыс дайындап аласыздар. Мен духовканың противенін қолдандым. Содан кейін ыстық қайнап тұрған суды балықтың ішіне құясыздар. Көп құймаңыздар. Аз ғана құясыздар. Бір жағына құясыздар, сосын айналдырып екінші жағына құятын боласыздар. Содан кейін балықты қайтадан бірінші құйған жақта айландырып, және де өстіп дәл осы видеодағындай аяқ жағынан, яғни құйрық жағынан бастап өстіп шуясын сыласыздар. Өте оңай сылынады. Қараңыздар, мен ешқандай күш қолданып жатқан жоқпын. Тез сылынады. Келесі бетіне аударып, дәл бірінші көрсеткен әдісті қолданамыз. Құйрық жағынан бас жағына қарай қабыршағын дәл осындай әдіспен сылып шығатын боламыз. Ешқандай күш қолданбайды. Өзі-ақ сылынып түседі. Ыстық суға жібейді, өзі-ақ сылынып түседі. Тек қана бармақтың көмегі ғана керек. Тағы бір айта кететін жайт, ыстық суды құйған кезде көп мөлшерде құймаңыздар. Өйткені балықтың терісі өте нәзік болғандықтан, терісі жаңағы қабыршағымен қосылып сылынып кетуі мүмкін. Сол үшін видеодағындай азғантай ғана құйып отырып сыласыздар. Мінекей 1 минуттақ менің бірінші балығым дайын болды. Ал ендеше екіншісіне көшейік. Екіншісін дәл сондай әдіспен ыстық суды құямыз. Екі жағына бірдей құйып шығамыз. Бұл әдісті мен бұрыннан қолданамын. Пышақпен қырып, үйдің жан-жағының бәрін балықтың қабыршағы қылғанша, осы әдіс оңай әрі тез. Уақытыңызды да көп алмайтын болады. Сізге керегі балық, ыстық су, және де осындай противен болса болғаны. Артық ешқандай зат керек емес. Кейде өзімнің пысықтығыма таң қалам. Міне көрдіңіздер ме, 1 минутқа жетпей екінші балығым тю деп дайын болып тұр. Үшінші балыққа кірістім. Дәл бірінші мен екінші көрсеткен балықтағыдай бұған да ыстық суды екі жағына құйып шығасыздар. Және де ары қарай бас бармақтың көмегімен тез арада балықтың қабыршағын сылып аласыздар. Жұма күндері бізде балық күні болады. Сол үшін айына 8 балық аламыз. Жұма күні 2 балықтан жасаймын. Қуырылған балық онша балаларым жемегендіктен духовкаға пісіріп аламын. Әрі жаңа қылтанақтары өзімен өзі сылынып бөлек-бөлек болып шығады. Әрі майларыңызды бұлғамайсыздар. Яғни балық қуырылған май басқа заттарға жарамайды. Сол үшін де бір жағынан духовкаға пісірам, екінші жағы сол балаларым қуырылған балықты жемейді. Және де қауіпсіздік деген бар. Балаларым ұсақ болғандықтан духовкаға пісіріп аламын. Және де майға қуырылған өте ауыр болуы да мүмкін балаларға. Духовкаға пісқан өте жеңіл, дәмді, өз бабында пісатын болады. Мінекей үшінші балығым да дайын болды. Мен дайынмын деп тұр, мінекей. Көрдіңіздер ме? Тез. Уақытыңызды алмайды. Сонымен 4-ші балыққа кірістім.
Балық негізі өте пайдалы, оны бәрі біледі. Сол үшін апталық рационға балықты кіргізгендеріңіз өте дұрыс болады. Әркімге әрқалай. Маған мысалы жұма күні балық пісірген ыңғайлы. Өйткені жұма күні 7 нан саламыз, балығымды жасаймын. Сөйтіп бізде үйде мереке болады жұма күні. Көрдіңіздер ме, өте оңай сылынып жатыр. Кейде өзім қызығып тұра балық тазалайтын жерге жұмысқа кіріп алғым келіп кетеді. Мені балық тазалайтын жер жұмысқа алса, онда пыттырлатып күніне 1000 балық өсіп тазалап тастаушы едім. Өзіме дәл осындай техникамен балық тазалаған ұнайды. Азарт қой қыздар. Және де анандай стрессті снимать етеді десем де болады. Көрдіңіздер ме? Тез арада мынаның дауысын естісеңіздер, мен бұл видеоның дауысын басыпсам, дауысын естісеңіздер өте әдемі ғой, тықыр етіп ашылады қыздар. Мен өзім өте жылдам адаммын, және де жұмыстарымды да тыңғылықты, жылдам, әрі таза, жан-жағымды шашпай жұмыс жасағанды өте жақсы көремін. Бұл әдісті көп қабатты үйде тұратын қыз-келіншектер пайдаланса өте керемет болады. Жер үйде тұратын адамдарға да пайдалы, әсіресе ер адамдарға. Көп ер адамдар балықты тазалағанды ұнатпайды, әйел адамға ұсынады, сен тазалай саш, сосын мен қақталып пісіре саламын деген сияқты. Сізге ер адамдарға өте ыңғайлы техника ғой бұл шы. Аласыз, соңызды аз ғана құясыз, сонымен ары қарай коктейліңізді жасай бересіз. Маған осы 8 балық тазалауға жарты тефаль су кетті, болды, қайнаған су. Басқа ешқандай да ауыртпашылық, ешқандай да құрал жабдықтар керек болған жоқ. Қыл аяғы, пышақ та керек емес болған. Тек қана бас бармағыңыз аман болса болды. Мені тіркелмей көретін адамдар өте көп екен. Сол себептен сіздерге айта кетерім, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Өте пайдалы, қызықты ақпараттармен бөлісетін болам. Менің каналымда тек қана тамақ қана емес, болашақта пайдалы нәрселерде салатын болып отыратын боламын. Тіркеліп, лайк басып, комментария жазып, өз пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Және де мені қарайтын, тіркеліп, көріп отыратын кісілер өз пікірлеріңізді айта кетіңіздер. Сіздер балықты қандай әдіспен тазалайсыздар, және мен тазалап атқан әдісті қолданасыздар ма? Қолданбасаңыздар, қолданып көріңіздер. Және де осы видео ұнаған болса, өз пікірлеріңізді от души қалдырып кетулеріңізді сұраймын. Мен сіздерге әңгімені айтып отырып, міне 7-ші балығымды да тазалап біттім. Мен дайынмын деп тұр ғой мына жерде балығым. Мен дайынмын деп тұр. Сонымен ең соңғы кішкентай балығымды, бупашка балық қалып қапты ең соңында. Сол бупешка балығымды тазалап, уже бітейін дедім. Қарасаңыздар, 10 минуттың ішінде балығым дайын болды. Сонда 8 балықты 10 минуттың ішінде тазалау деген. Сіздер пышақпен қырсаңыздар, білесіздер ме, қаншама уақыт кетеді. Жан-жақтарыңызды ластайсыздар. Оның қабыршықтары жан-жаққа жабысады. Жабысқаннан кейін ол шықпайды. Сол үшін осы техниканы пайдаланып көрмеген кісілер пайдаланыңыздар. Балық тазалаудан қашпаңыздар. Мынау кімнің бупаши деген кішкентай балығымда дайын болды, мінекей. Ал енді қыздар, балықтарымызды санайық, міне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міне көрдіңіздер ме? 8 балық, айналамның бәрі тап-таза.
Енді бұны жақсылап жуып, ішін тазалап алатын болам. Оны видеоға түсірмей қойын, барлықтарыңыз білесіздер. Осы видео ұнаған болса, лайк басып, комментария жазып, маған тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен болған Мадина, келесі видеоға дейін сау болыңыздар.